Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен бірге ең дәмді қытырлақ чикен дайындаймыз. Ол үшін бізге крылышки керек. Крылышкемізді жуып, екіге бөліп, керек емес бөлігін алып тастаймыз. Барлық крылышкаларымызды шанышқымен тесіп шығамыз. Маринаты жақсы сіңетін болады. Қара бұрыш пен тұз қосамыз. Куркума мен қызыл бұрыш қосамыз. Кептірілген чеснок та қосуға болады. Чеснок қосамыз. Су құямыз. Араластырамыз. Бетін жауып, холодильникке бір түнге қойып қоямыз. Асығыс болсаңыз 1-2 сағатқа қоямыз. Енді панировкасын дайындаймыз. Ыдысымызға ұн саламыз. Паприка қосамыз. Куркума қосамыз. Бір келкі болғанша араластырамыз. Енді соусын дайындаймыз. Қаймағымыздың үстіне чеснок теркілейміз. Укроп қосамыз. Творожный сыр қосамыз. Араластырамыз. Шым-шым тұз қосамыз. Араластырамыз. Соусымыз дайын болды. Крылышкаларымызды маринаттан шығарып аламыз. Согын сүзіп аламыз. Крылышкаларымызды панировкаға батырамыз, согыне батырамыз, қайтадан панировкаға батырып, қайтадан сокқа батырып, сөйтіп 2-3 қайтара қайталап батырамыз. Барлық крылышкаларымызды дайындап аламыз. Майды алдын ала қыздырып аламыз. Крылышкаларымызды 2-3 бөліп пісіреміз. Астын орташа отқа қоямыз. Міндетті түрде аударып тұрамыз. 10 минуттай қуырамыз. Артық майларын алу үшін ыдысымызға салфетка қоямыз. Баршаңызға ас болсын, сіздермен бірге болған Жансая. Менің видеоларыма лайк басып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Достарыңызбен бөлісіңіздер.